Бүгін 8-ші сайланған парламенттің бірінші сессиясы өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев қос палатаның бірлескен отырысында мәжіліске өткен 6 партияның парламенттегі міндетін жеке дара айқындап берді. Үкіметтің отставкаға кететінін хабарлады. Депутаттар адал қызмет етуге ант берді. Басқаладағы саяси жаңалықтарды тілшіміз тізбектесін. Қос палатаның бірлескен отырысы 4 сағатқа созылды. Алғашқы 1 сағатта президент сөз сөйледі. Ел даму үшін қай бағытқа қарай қадам жасау керек екенімізді айқындап берді. Бір жылда күрделі болса да 5 саяси науқан өткіздік. Азаматтардың саяси реформаға емін-еркін араласуына жол ашылды деді. Демократияның жаңа деңгейге көтерілгенін, алғаш рет ұзақ жыл оппозицияда болған партияның парламентке өткенін атап өтті. Дегенмен депутат болу мансап емес, жауапкершілік екенін ескертті. Бұдан бұлай халық сенім артқан депутатының жұмысын теледидар арқылы бақылап отырады. Осылайша жалпы отырыстар тікелей көрсетілмек. Бұл шешімі арқылы президент халық қалаулыларының жайлы креслоға жайғасқаннан соң уәделерін, ел алдындағы міндеттерін ұмытпаса дегені сыңайлы. Болашақта үкіметтегі және аймақтардағы басшылық қызметкерге түрлі партия өкілдерін тартқан жөн. Ол үшін саяси партиялардың кадрлық резервін жасақтауды ұсынамын. Сондай-ақ, өкілді және атқарушы биліктің қарым-қатынасы жаңаша сипатқа ие болады. Енді үкімет шын мәнінде есеп беретін үкіметке айналады. Министрлердің өз жұмысын жетік білуі ғана жеткіліксіз. Олар өз ұстанымын парламент алдында қорғауға қабілетті болуға тиіс. Өз бастамаларын қоғамға анық түсіндіру қажет. Қазір үкіметтің қателігі мен кемшілігін ашық айтып, жөнге салып отыруға толық мүмкіндік бар. Осы мүмкіндікті халық мүддесі үшін дұрыс пайдалану керек. Парламенттің өз жұмысы да барынша ашық болуға тиіс. Қасым-Жомарт Тоқаев тәжірибелі аманат алдағы өзгерістердің бел ортасында болатынына сенім білдірді. Республика мен Ақжол бизнестің дамуына жағдай жасар деп, әр партияның бағыт-бағдарын айқындап берді. Жаңарған парламент жаңа үкіметпен жасақталуы тиіс. Мемлекет басшысы үкіметтің өкілеттілігін доғаратынын хабарлады. Дегенмен жаңа құрам жасақталғанша Смайловтың тобы қызметін жалғастырады. Ал премьер-министрдің кандидатурасын парламенттегі белгілі партия жеңіске жеткен аманат ұсынады. Ал бір мандаттық округтен сайланған Ермұрат Бәпи мәжілістегі позициямызды аманаттан кейін айқындаймыз дейді. Аманат осы парламентте жұмысын қалай ағырай бастайды, соған байланысты біз өзіміздің позициямызды айқындаймыз деп отыр. Деген оппозициялық фракция құру. Қолдау қолдамау осындағы өзін-өзі ұсынған депутаттардың шешіміне байланысты. Мемлекет басшысы енді әлеуметтік экономикалық ахуалға көңіл бөлетін кез келгенін, қазба байлыққа ғана арқа сүйеп, қамсыз отыратын заманның келмеске кеткенін ескертті. Жұрттың бәріне бірдей жақпаса да, тиімді шешімдер қабылдауымыз қажет деп отыр. Бай мен кедей арасында үлкен алшақтық пайда болды. Жаңарған парламент осы мәселені шешу жолында белсенді қызмет етуі тиіс екенін айтты. Кәсіпкерлерге үндеу жасаған мемлекет басшысы алдағы 5 жылда шағын және орта бизнесті дамытуға бірлесе күш салсақ деген етте. Мен еліміздің кәсіпкерлеріне үндеу жасағым келеді. Қазақстан бәріміздің ортақ мекеніміз. Ендеше қастерлі отанымызды бірге өркендетейік. Болашағымызды бірге құрайық. Мен президент ретінде сіздерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетілетініне кепілдік беремін. Отырыста 8 мәселені көтерген президент әр саладағы түйткілді мәселелерді тізіп, депутаттарға осы олқылықтарды түзеуге күш салу қажет екенін айтып, бағыт берді. Президент тарифтерге қатысты да мәселе көтеріп, мүлкінің көлеміне қарай төлем өзгерістерін енгізуді ұсынды. Сондай-ақ салық жүйесіне де үлкен жаңалықтар болады. Салық заңы мен міндеті қатаңдай түспек. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігінің нығаюына, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Жалпы отырыс осылай халық қалаулыларының ант беруімен жалғасты. Бұл жолы көбі антты жаттап келіпті, шатаспай нығайтуға тырысты. Жасыратыны жоқ, кібіртік дегендер де кезікті. Ант қабылдау рәсімінен кейін кезек мәжілістің бас спикерін анықтауға келді. Төрағалық қызметке ескі төраға Ерлан Қошанов қайта сайланды. Тәжірибелі спикер бірден іске кірісті. Қос вице-спикерді ұсынып, тағайындап алды. Кейін 7 салаға жауапты комитет төрағаларын да белгіледі.
Президент айтқандай, келер ұрпақтың қандай мемлекетте өмір сүретіні бүгінгі шешімдерге тікелей байланысты. Сондықтан алдағы уақытта депутаттар әр қабылданған заң, сұралған сауал болашақ Қазақстанның көрінісіне тікелей әсер ететінін естен шығармауы тиіс. Әділетті Қазақстанның жалаң ұран емес, анық ақиқат екенін дәлелдер сәт келгендей. Қазаққа адал қызмет етемін дегендердің талабы оң болсын дейміз. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астана.